Колумбияда азаматтық соғысты тоқтату туралы келісімге қол қойылды. Бразилияда қаржы экс-министрі ұсталды. Тайваньда 2 апта ішінде 3 тайфун орын алды. 92% адамдар лас ауамен демалуда. Юпитер серігінде су буының бағаналары табылды. Колумбияның революцияшыл қарулы күштермен ел билігі жарты ғасырдан асқан азаматтық соғысты тоқтату туралы бейбіт келісімге қол қойды. Картахенада өткен салтанатты рәсімде Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы, ақштың мемлекеттік хатшысы және Куба мен Венесуэла басшылары қатысқан. Қонақтардың барлығы бейбітшілік нышаны ретінде ақ киіммен келіпті. Айта кеткен жөн, Колумбияның революцияшыл қарулы күштерінің көтерілісшілері 1964 жылдан бері жергілікті билікке қарсы күрес жүргізіп келеді. Латын Америкасындағы ең ұзақ қақтығыс салдарынан 20 000 адам көз жұмып, тағы 6 миллион колумбиялық үйлерін тастап босып кетті. Cambiar las balas por los votos. Бұл жай ғана келісім емес, бұл қарулы қақтығыстан шаршаған Колумбия халқының бүкіл әлемге жолдап отырған үндеуі. Енді міне Картахенада ел тарихындағы ең маңызды келісімге қол қойылып отыр. Біз қарудан бас тартып, бітімге көрсетілген барлық шарттарды қатаң сақтайтын боламыз. Жергілікті биліктен де осыны күтеміз. Колумбияның революцияшыл қарулы күштерінің атынан текетірес құрбандарының жақындарынан кешірім сұраймын. Бұл бейбіт келісімді сонымен қатар Колумбияның жергілікті тұрғындары да бекітуі керек. Дауыс беру 2 қазанда өтеді деп жоспарланып отыр. Жүргізілген сұхбатнамаға сүйенсек, бұл келісім жергілікті тұрғындармен де оң шешім таппақ. Бразилиялық тәртіп сақшылары бұрынғы қаржы министрі Антонио Палоциді сыбайлас жемқорлыққа қатысты тергеу амалдарына байланысты қамақ қалды. Ол қаржы министрлігін бұрынғы президент Лула да Силва кезінде 2003-2013 жылдар аралығында басқарды. Ал 2011 жылы ол Дилма Русефтің әкімгершілігінде басшылық етті. Бразилия билігі танымал саясаткер республиканың бұрынғы президенті Луис Инасио Лула да Силваға қатысты тексеру жүргізуге бастама жасады. 2003-2011 жылдары мемлекет басшысы болған ол сыбайлас жемқорлыққа күдікті ретінде айыпталуда. Тексеру экс-президенттің саяси болашағын келеңсіз ықпал етуі мүмкін. Бұған Португал телеком компаниясының ісіне байланысты тергеу жұмыстары себеп болды. Бұл компания Лула да Силва президенттігінің бірінші мерзімінде еңбекшілер партиясына пара берді деп күдіктелуде. Экс-президент ол құрылған 1980 жылдан осы партияның мүшесі болды. Бұдан бұрын кәсіпкер Маркос Фернандес Сауза 2005 жылы экс-президент пен бұрынғы қаржы министрі Антонио Палас телефон компаниясынан Макаодағы офшорлық есепшот арқылы 7 миллион доллар алуға келісім берген деп мәлімдеген болатын. Бұл жанжал Бразилияда Менсалао деген атауға ие болды. Оның мәнісі билікте еңбекшілер партиясы үкіметтен заң шығарушы жиналысқа түскен заң жобаларына дауыс беру кезінде оң шешім шығарылу үшін басқа партияларға әріптестеріне ақша төлеп отырған дегенге саяды. Кәсіпкер өткен жылы оның қызметіндегі сыбайлас жемқорлық фактілерін 40 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Сауза Бразилияның билеуші партиясының есепшотына қолма-қол ақшаны аудару схемасының ұйымдастырушысы болған. Осы іс бойынша 25 адам сотталды. Тайваньда кезекті тайфун басталды. Ол 2 апта ішінде осымен 3-ші тайфун болып есептеліп отыр. Меги аралға қатты жел мен жауын алып келді. 5 000-ға жуық адам эвакуацияланды. 200 000-ға жуық үй жарықсыз қалды. Автожолдар жабылып, отарбалар тоқтатылып, жүздеген халықаралық және ішкі рейстер тоқтатылды. Мемлекеттік ұйымдар мен мектептер жұмысын тоқтатты. Адамдарға көмекке жүздеген арнайы мобильді техника мен әскерилер жұмылдырылып отыр. Естеріңізде болса, осы айдың басында Тайваньға және метеориттік Қытайға Миранти супер тайфуны келген болатын. Метеорологтар ең жоғарғы 5-ші деңгейде деп бағалаған тайфун биыл әлемдегі ең күшті дауыл болмақ. Аралдың бүкіл аумағында мектептер мен дүкендер жабылып, әуе рейстері кейінге шегерілді. 1,5 мыңдай адам қауіпсіз жерге көшірілді. Қазір 800 000-нан астам үй жарықсыз отыр. Біздің планетамыздың тұрғындарының 90%-дан астамы лас ауамен тыныстауда. Бұндай тұжырымдаманы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы тексеруден соң жасап отыр. Жер планетасының тек 10% ғана денсаулық сақтау ұйымының ережелері сақталған жерлерде өмір сүреді екен. Бұл дегеніңіз 10 адамның ішінде 9-ы лас ауамен тыныстауда.
Мамыр айында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 103 мемлекеттің 3000 қаласында жасалған зерттеулер нәтижесін шығарды. Соған сәйкес жыл сайын лас ауа мен тыныстаудың кесірінен 7 миллион адамның өмірі қиылады. Кейін денсаулық сақтау ұйымы қайтадан жіті тексеруден өткізіп, бұл санды 6,5 миллионға дейін қысқартты. Ауаның ластануы салдарынан жыл сайын әлемде 6,5 миллион адам қаза табуда. Оның басты себептерінің бірі экологияның жаппай ластануы. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтеріне сүйенсек, Евроодақ және Солтүстік Америка ауаның тазарту саласына көптеген күш жұмсаған, алайда оларға тоқтауға әлі ерте. Сонымен қатар Азияда, Шығыс жерорта теңізінде және Африкада ауаның ластануы көптеп байқалуда. Европаның үстінен Юпитер серігінен су буы ағып жатуы ықтимал. Мұндай ақпаратты астрономдар косметикалық Хаббл телескобы арқылы алып отыр. Бұл ашылу ғалымдарға серіктің мұз қабатының астындағы жылы мұхит суының құрамын тексеру мүмкіндік бермек деген үмітте. Ол жерде тіршілік көзі де болуы ықтимал. Европа ғажайып жер, жоғарғы қабаты өзгеше, өте жас қабат болып табылады. Сонымен қатар Европада тұзды мұхит болуы ықтимал. Бұл жерде су бар жерде тіршілік бар екендігін білеміз. Ал егер Европада да су болса, тіршіліктің де болуы ғажап емес. Хаббл телескобынан алынған мәліметтерге сүйенсек, су буының бағаналары жер астынан 200 шақырымдай тереңдіктен шығып жатыр. Кейін ол бу Европаға жаңбыр ретінде қайта оралуда. Европа күн жүйесіндегі тіршілік көзі болуы ықтимал серіктің бірі ғана. Ғалымдар бұл серікте біздің жерге қарағанда 2 есе су болуы ықтимал деп болжап отыр. Ол қолындағы белгісіз мұз қабатының астында қалып отыр. Европа бұл күн жүйесіндегі тіршілік көзі болуы ықтимал жалғыз ғана серік, себебі біз оның мұз қабатының астында су болуы мүмкін екендігін болжап отырмыз. Судың сынамасын алып, оны зерттеу мүмкін емес. Алайда су буын зерттеу әлдеқайда жеңілірек. Европаның диаметрі 3100 шақырым. Ол айдан кішкене кіші. Күн жүйесінің ең алып планетасы болып табылатын Юпитердің одан басқа 3 серігі бар. Бүгінгі таңда НАСА ғалымдары Европаға ұшатын 2 аппаратты құрастыру үстінде. Олардың біреуін 20 жылдың ортасында жіберу жоспарлануда.